Бүгінгі күні зияткерлік меншіктің сақталуы, оның тиісті деңгейде қорғалуы, еліміздің өркендеуіне әсер ететіні сөзсіз. Зияткерлік меншік неғұрлым тиімді қорғалса, ел экономикасының дамуы анағұрлым жоғары болмақ. Жалпы еліміздегі зияткерлік меншік құқықтарын сақтау және қорғау саласындағы мемлекеттік саясатты әділет органдары қалыптастырып, іске асырып келеді. Осы орайда облыстық әділет департаменті мен зияткерлік меншік объектілері, географиялық нұсқама, тауар шығарылған жерлердің атаулары және селекциялық жетістіктер туралы ақпараттандыру үшін семинар өткізді. Мақсат зияткерлік меншік объектілері туралы әкімдік немесе құзырлы ұйым қызметкерлерін ақпараттандыру арқылы ауыл азаматтары мен кәсіпкерлер арасында түсінік жұмыстарын жүргізу. Семинардың мақсаты зияткерлік меншік саласындағы ілгерілікті дамыту және де осы облыс көлеміндегі кәсіпкерлеріміздің ұлттық брендтерін шығару жөнінде сөз болды. Кәсіпкерлерімізді біріктіріп, осындай бір ұлттық Атыраудың өзінен, жергілікті Атыраудың өзінен шығатын бір брендтерді алғары ұйымдастыратын боламыз. Ол тауардан бола ма, ауыл шаруашылығы өнімінен бола ма, енді оны қазір біздер ұлттық зияткерлік институтында бұл бағыттағы жұмыстарды қағаздарымызды жіберіп, сол институттан бізге мақұлдағаннан кейін барып, кейін әрмен қарай жұмыстар жүргізілетін болады.